7-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, бүгін сіздің алдыңызда жаңа мүмкіндіктер ашылады. Олардың басым бөлігі сіздің жұмысыңыздағы, отбасыңыздағы жағдайларға тікелей әсер ететін болады. Кейбір тоқтыларға ескі қарыздарын қайтарып беруі мүмкін. Осының арқасында қалаған затыңызды сатып алуға мүмкіндік болады. Торпа, бүгінгі күні ойланбай сауда жасап, қалтаңызды жұқартуыңыз мүмкін. Жеңілдіктер мен көз тартатын бағаларға алданудың еш қажеті жоқ. Сауда жасауды бірнеше күнге кейінге қалдырғаныңыз жөн. Осының арқасында біраз ақшаңызды үнемдейтін боласыз. Егіздер, кедергілерден қорықпаңыз. Кедергісі жолдың өзінен де күдіктенуге болады. Бұл дегеніміз, әр қадамыңызды сақтықпен басып, қажет болса әріптестеріңізден, достарыңыздан көмек сұрағаныңыз жөн. Бірақ маңызды шешімдерді өзіңіз қабылдауыңыз маңызды болмақ. Шаян, бұл күні нақты ойлап, білікті мамандардың кеңесіне құлақ аса білуіңіз керек. Серіктестеріңіздің көмегінен бас тартпаңыз. Бірге көтерген жүк жеңіл болады. Арыстан, бүгінгі күні жұмысыңызға барынша назар аударуыңыз керек. Жағымсыздықтар орын алуы мүмкін. Сол себепті жауапты болып, әр жұмысыңыздың сапасына мән беріңіз. Көңіл көтеру әрине жақсы нәрсе, бірақ бүгінше оны кейінге қалдыра тұрғаныңыз абзал. Соңғы күлген адам ұзақ күледі дегенді естен шығармаңыз. Бекеш, жаңа бастамаңызда сәттілікке жету үшін бар күшіңізді салып, сәттілікке сендіңіз қой. Уайымдамаңыз, барлығы да дұрыс болып келе жатыр. Бүгінгі күні сәл тынығып, алдағы болашаққа жоспар құрып, алдағы уақытта қалай әрекет ететініңізді ойлағаныңыз жөн. Таразы, сәттілікті өзіңізге қалай тартуға болады? Эмоцияңызды сырып қойып, өз мақсатыңызды айқындап, нақты әрекеттерге дайындалыңыз. Бүгінгі күні кез келген проблемаларды еңсеру үшін сізге өз күшіңізге ғана сеніп, күштірек болуға тура келеді. Сонда ғана сәттілік серігіңіз болмақ. Саршаян, ойланыңыз. Сізге өмір сүруге, жұмыс жасауға не кедергі болып жатыр? Қажетсіз нәрселерден құтылып, өзіңізге еркін таңдау жасауға мүмкіндік беріңіз. Жақсы жұмыс істеу үшін проблемалардан құтылып, оларды жіберіп, босаңсып, еркін болуыңыз керек. Содан кейін ғана барып, мәселелеріңізді кезек-кезегімен жеңіл шешуге болады. Бастысы, қажетсіз нәрселермен басыңызды қатырмаңыз. Мерген, жауапты қадам жасамас бұрын, алған ақпараттарыңыз бен жасаған тұжырымдарыңыздың дұрыстығын, нақтылығын бір пысықтап алғаныңыз жөн. Қарамысықты тек өзіңізден, өзіңіздің бөлмеңізден іздеңіз, оны көшеден іздеудің еш қажеті жоқ, яғни жол кесушіңіз, кедергіңізді. Барлығы өз ретімен болады, сол себепті болып жатқан жағдайларды асығыстырудың қажеті жоқ. Тәуешкі, сіздің әрекеттеріңіз достарыңыздың, әріптестеріңіздің тарапынан қолдау табады. Үйіңіздегі жұмысыңыздағы жағдайлар әжептеуір жақсарып қалмақ. Бастысы асығыстыққа бой алдырмаңыз. Әсіресе маңызды құжаттарға қол қоюға асықпаңыз. Суқұйғыш, жақында сіздің қаржылық жағдайыңыз жақсаруы мүмкін. Сонымен қатар, маңызды сұрақтарға қатысты шешім қабылдауыңызға тура келмек. Бұл ретте өз сенім нанымдарыңыздың бір бөлігінен айырылуға дайын болыңыз. Балықтар, таңның басынан бастап идеяларыңыз бен жоспарларыңыз пайда болады. Бұл орайда шығындарыңыздың да көп боларына дайын болғаныңыз жөн. Шектен тыс артық шығындарға жол бермеңіз. Сізді қымбат әрі табысты бір жобаға қатысуға шақыруы мүмкін. Бұл жоба жақсы табыс түсіргенімен көп ақша салуды қажет етеді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.